Құрметті оқушылар, Қарақалпақстан Республикасының 15-ті тұманының ішінде жәнубий шарқында жайлашқан Әмудария тұманының картасы. Әмудария тұманы 1957 жыл 18 декабрь күні тәшкіл тапқан болып, Әмудария тұманының ер майданы 1,2 квадрат километрін тәшкіл қылады. Түркменстан мен шекарадаш Әмудария тұманы 120 километр тәшкіл етеді Түркменстан мен шекарасы. Түркменстанның Губатақ тұманы мен шекарадаш болып, кейін шарқ таманнан Хорезм вилаятының Гурлян тұманы мен шекарадаш. Шымал тараптан Қараөзек тұманы мен, кейін Нөкіс тұманлары мен шекарадаш. Бұл Әмудария тұманының чеп сахылында жайлашқан Жұмыртау шифиеде азыр Жұмыртау тағында тұрыппыз. Жұмыртау тағының бәлендігі 452 метр тәшкіл етеді. Әмудария тұманының рельефі асасан текісті қысымынан ибарат болып, Әмудария дәрясының чеп сахылынан Жұмыртау тағы тәшкіл табады. Әмударияның 16-ты ауыл фұқаралар иығыны, кейін 30-ты махалла фұқаралар иығынан тәшкіл тапқан. Ахалысы 2019 жыл 1 январ халаты бойынша 195,2 мың кішіні тәшкіл тапады. Бұлардан шахар ахалысы 51 мың кішіні тәшкіл етеді. Қышлақ ахалысы 144,7 мың ахалын тәшкіл етеді. Біздің азырғы күндегі санаатымызды көбірек қышлақ қожайлығы мақсулатларынан пақтачылық, пілләчілік тәшкіл етеді. Қышлақ қожайлық екілерінен көбінше пақтачылық, данчылық білен республикамызда юқары орынларын егерлеп келмекті. Әмудария тұманының ықылымы қандай? Континентал. Йыллық яғын мұқтары 110-100 миллиметрден ашмайды. Януарның ортача қарареті -16 градустан -20 градусын тәшкіл етеді. Июлының ортача қарареті +27 градустан +32 градусқа че тәшкіл етеді. Мұны суретті көріп тұрған нелеңіз, Әмудария тұманыны руажландыру үшін келгісіде қылынып отырған режелер, арамгақлар құрылышы, әрбір қышлақларда хаммам, чайханалар тәшкіл етіші, Маңғыт шахрыдағы Карусел паркының көрініші.
біздердің бұл Орта Азия құдудындегі бұл әжайып бір шағарсазлық немунеміз біздердің. Жампыққала тарихи естелігі үмімей мейданына келеті оң болсақ, бұл 12 гектар тәшкіл етеді үмімей мейданы. Азырда бұл Жампыққала тарихи естелігі Қарақалпақстан Республикасы әмудария түменіге қарашылы мәз бұл, қара өзек түменіге қарашылы да бұл. Азырғы уақытта енді біздер шүндей түшіншегеге болмасылымыз керек. Енді бұл қаланың бізден Қарақалпақстан үдудінде екті Жампыққала деген тарихи естелік мәуджет. Біріншісі біздердің мұна қара өзек түменіге қарашылы Жампыққала болса, екінші Жампыққаламыз бұл Шоманай районында, азырғы Шоманай түменіге қарашылы Үстүрт пәстекісілігімен шекарада жайлашқан қала бұл. Екіншісі. Енді бұл үмімей мәнадағы енді бұның намына келетін болсақ, Жампық деп айтылышының себебі бар. Бұл енді тарихи кітапларда бұл адам екі түр әсас берілген. Біріншісі дейді, рауаятлара қарағанда дейді, бөрге Жампық деген дейді, патша, Қайсар патша башқарған дейді, қаланы дейді. Екінші бір мәлуматта келсек, бұл таудың ян бағырында жайлашқанлығы үшін ұзақтан қарағанда дейді, қала көрініш себебі болған дейді. Қиялап көрінгерлігі себебі Жампық атамасы қойылған дейді. Енді бұл біздердің қазіргі тұрған еріміз шәһәрдің қабылхана есепланады. Бөрде әл қыл шәртнамалар, дәулеттер ортасындағы шәртнамалар ұмзаланған. Орта Азиядағы ешбір дейді шәһәрде бұл Жампық қаладағыдай кетті ортада ашықша жоқта, бұл өзінің өзгешелігімен ажыралып тұрады. Азырда мына диварлардың құрылышына қараң. Диварлардың құрылышы болса, азыр бәлендігі 9 метр, ең сақланып қалған жерінде. Енді Жампыққала тарихи естелігін бұл жәнуби, ғарби таманың диварлары жоқ, бір ғана жәнуби таманың диварлары сақланған. Бұл уақыттың өтішімен СТС-те жәнуби, ғарби таманы әмудерияның күшті ташқындары себебі вайран болып кеткен, и бияғына сақланып қалған яғы бұл. Енді ене бір Жампыққала естелігіне келсек, бұл халық арасында жүрген риуаят арқылы келген бір мәлімат бар біздерге. Бөрге Қайсар патша Жампық хүкімралық қылған дейді. Өзі Хорезм құдудындегі екіте қала Әмудария бойындағы әжайып қалалар деп тұрып, Гәуір қала ә Жампық қала тілге алынады. Бұға дейді өзінің Гәуірдің ашкөзілігі ә дүниепарәсілігі себепті дейді, бұл Жампық қалаға үжім башлайды. Ақыбетті бұл Жампық қала Жампық басшылығында Қымаяға атланады дейді. Лекін ақырыда су етішмәсілігі себепті, азық ауқат етішмәсілігі себепті қамалып тоқтатып, Гәуірге тәсілім болышқа мәжбүр болады. Ве шұрында дейді, бұл Жампықтың башына аптасыған Гәуір деп, бұл халық арасындағы бір риуаят бұл. Риуаятқа қарасақ. Енді яғни екінші бір әсаси себебіне қарасақ, бұл қаланың ұзақтан қарағанда әсасынан қиялап көрінгерлігі себепті Жампық атамасы қойылған дейіледі. Енді қаланың диварларының құрылышы 10-шы ғасырда башланған дейіледі. 10-шы ғасырда, лекін 10-шы ғасырға тиешілі мәдени қатынам анықланмағандығы себепті Хорезм археология ве этнография экспедициясының басшылығы Сергей Павлович Толстой өзінің кітабында келтіріп өткен, қала бұл 12-шы 14-шы ғасырларға тиешілі деп айтып өтіледі. Қала тарихынан кеп. Чүнкі мәдени қатынам 10-шы ғасырларда дивар құрылышы башланған болса, оға тиешілі мәдени қатынам бұрдан әр қыл қазышма ісілері дауамында арқалай толмаған. Шұның үшін бұрды 12-шы 14-шы ғасырлар деп біздер бағалап өтеміз. Арқалай қазышмалардың өздеріміз 2015-шы жылдың июл айында Қарақалпақстан дәулет университеті басшылығында экспедицияға өздеріміз келгенбіз. Шу уақытында да Қадырнияз Мұхаммед Шәріп деген профессор оқытушы басшылығында. Шұнда біздер сақланбаған, енді бүгінде адам ешенбеген деп айтсақ, ол жәнуби ғарби таман дейді, ол дивардың бұзылып кеткен яқлары. Шу жерде ахалы ешеген, өздеріміз келген уақытында да алтын тәңге табылмаған болушы мүмкін, бірақ бронза, алтын өрде дәуіріне тиешілі бронза тәңгелері болмаса, Хорезм жақлар дәуіріне тиешілі бронза тәңгелер тауып тұрып өргенілген әммәсі. Бірақ ол бөрден емес, ол анаяғында жәнуби ғарби таманынан тауып өргенілген. Бұл 2015 жылдағы Қарақалпақ дәулет университетінің қылған арқалығы экспедициясы дауамындағы табылған нәрселер. Енді Гәуір сөзінің бұл адамның шәхістің атына қойылған бұл. Гәуір қала ә Жампық қала деп тұрып, бір шәхістің атына қойылған нәрсе бұл.
Өзі әсілі екуден әкәуке болған дейді, бұл халықтың арасында кеяткан бір рывайатқа асасланған халды айтылған кепті бұл. Енді бұл, ене бір нәрсе, біздер тарихтан бірдей өргенеміз Бүйік Үпек Йолы деп, доғыр ма? Бүйік Үпек Йолы үші Қытайдан башланған Бүйік Үпек Йолыдан біздердің мына Қаратау пас өлкасының үстінден өткен. Енді бөрдегі әм бері таулық қобы жампық қаланың, бөрде құрғана ақалы нуымынан шұғылланған деген сауал әмі де туылышы мүмкін, доғыр ма? Бөрдегі ақалы құрғана дейді сауда ә, өнерменшілікмінен шұғылланып қалмаған бұлар. Бұлар әсасын бияққа өтіп, Жәнуби түмәлерге өтіп тұрып, диқаншылықпен әм шұғылланған. Бөрдің дейді жампық қаланың бір наяп нәрселері бөрде таштан ішіленген. Қаратау пас өлкәсі үстінен өткен Бүйік Үпек Йолындағы саудагерлерім дейді, шу жампық қалаға келіп тұрып, шу таштан ішіленген бұйымдарын қадірлеген ве шуны өздері әп күткен. Мысалы үшін Иран құдөтлері, біздерде Қытай құдөтлерінен башлан Қытай құдөтлеріне алып кетілген. Енді бұл өзіміздің жампық қалаға келсек, ене там бұл 3-5 мың адам ешетін бұл сауда ғой, өнерменшілік мәркезі бұл. Ақалы шу 3-5 мың адам ешеген бұрды. Енді 10-шы әсірден, яң адам тәкірал өтім, 10-шы әсірден девар құрылышы башланған, деварлардың құрылышы, бірақ оға тиешілі мәдени қатынан анықланмаған. Шының үшінам шәхәрді біздерді 12-шы, 14-шы әсірлерге тегішілі деп айтып өтіледі. Енді бұна шәхәр құрылышына келген болсақ, бұны еніне қараса қазіргі деварлардың 5-6 метр тәшкіл етеді, үстіне қараған уақытында да ең қысқарып барған жерден 3-4 метр тәшкіл етеді. Ең жоғары қаланың жоғары бәлендігі болса 9 метр, 7-8-9 метр әр қыл сақланып қалған жерлері. Бүгін біз 63-ші санлы мәктеп оқушылары һәм дә оқытушылар белән бергәлектә өлкәбез буйлап экскурсия тәшкил кылдык. Бунда 5-нче һәм дә 9-нчы сыныфлар ортасында тәшкил кылынган экскурсиябыз Гавыр, Жампык кала һәм дә өлкәбездәге Юмартау поселкасындагы географик төзелеше һәм дә тарихи абидаларны экскурсия кылыш мақсатта тәшкіл қылдық. Әмді бұл оқушыларының географик ұқылымына, өлкәміздегі географик ұқылым әмді тарихи абидалар тоғырсыздағы малыматларын беріп бармақтымыз. Мәне бүгін 63 салы мәктәп оқушылары білән экосаяхатқа шықтық. Экосаяхат давамыда біз алған тәпсілатларым Гөр қаласыны Жұмыртау тауларын көрдім. Башқа мәктәпләргә һәм саяхатларга чыгышыны тәвсия кыламын.